сәлем достар сіздермен бірге ол олжас менғали магнус карлсон және Хикару накамура арасындағы партия ал кап дивизион бір онлайн 25-ші қыркүйекте болған екен жалпы магнус карлсонды да сіздер білесіздер бес түркін әлем чемпионы стандарт рапид және блиц бойынша 2839-2023 сегіз жылдың бірінші мамырында ол деген әлем чемпионатағынан атағынан айырылды динк лерен ә, қазір 17 жетінші әлем чемпионы магнус карлсон твиттерде жазған еді осымен мен, мен ә, стандарт ойнамаймын классикалық болды шаршадым бұл ойынды толығымен өттім деген мысалы ә, ақпаратты таратқан еді оның қарсыласы хикару накамура сексен ә, жетінші жылғы 36-та гроссмейстер 2780. осы Ә, накамураның немесе накамура ма ә, білмеймін ғой нақты қалай болатынын екпінді қалай қой екен. оның айтады менің ең басты үлкен кемшілігім мен кезінде ә, мысалы кіммен магнус карлсонмен бір қонақ үйде отызға жуық партия ойнадым дейді осы отызға жуық партия ойнағанның барысында дейді, ол мен туралы бүкіл ақпаратты біліп алды дейді содан кейін екеуміздегі екеуміздің арамыздағы ә, текетірес деген ә, күрес кәдімгідей қатты бәсеңдеді ол мені ә, түсініп қойды дейді менің қалай ойнайтыным ә, және қалай мына ойлайтыным және зияткерлік нысандарды қалай жинайтынымды біліп қойды дейді ғой енді осы партияға Ұм, көшейік атф ф үш ат алты ц төрт д алты былай қарасаңыздар ағылшын бастамасы сияқты басталып тұр бірақ қазір көреміз а ц үш ж алты және и төрт бұл жүрістердің ең басты мақсаты әрине грюнфильд бастамасын болдырмау иә грюнфельддею дебютін болдырмаудың амалымен осындай екі сарбазды шығарады піл 7 және д 4 кингс индиан классикал дейді немесе ескі үнді қорғанысы патшаны сізд піл и екі ат алты бұндай варианттар бар енді көбінесе ә, бұл жерде атты ой сарбазды былай да жүреді ә, былай да жүреді немесе атты былай да жүреді деген сияқты мынандай да әртүрлі амалдар бар бірақ ол атын а алтыға орналастырды патшаны сырға кіргіздік и бес піл и үш және ат ж төрт әрине мына ә, и үштегі пілді беруге болмайды егер де білетін болсаңыздар мына ж жетідегі пілдің мәртебесі тым жоғары болады піл ж бес уәзір и сегіз және жедік жедік және уәзір ц бір жалпы не себепті ол батарея құрғанын мен толыққанды түсінбеймін не себепті ол деген мынандай ә, батарея құрды мүмкін ә, осы C1H6 қиғаш жолын басып алу немесе болашақта C жолы бойынша іс әрекет жасау білмеймін енді h 6 әрине бұл пілді беруге болмайды бұл өте маңызды пілдердің бірі және пілді екі бұл батареяны құрды қазіргі таңда h 3 деп жүргісі келіп тұр және атпен бір жаққа кететін болса онда пілмен h ға ат патша йч жеті және ц бес ә, бұл рапид рапид бұл ө, 15 минут қосылған 3 секунд не себепті ол деген осы сарбазды неге жеген жоқ жарайды ат д бес және уәзір ц алты деген сияқты басқа да амалдар бар еді түсініксіз ц 6 деген жүріс содан кейін жедік жедік және h үш ат f алты және тура д бір байқасаңыздар мынау қосарланған сарбаздар мынау ә, бытыраңқы сарбаздар деп айтуға болады иә және мына пілдің ең бастысы мәртебесі төмен екенін көріп тұрсыздар уәзір и жеті піл и үш ат и сегіз және уәзір ц екі ф бес жедік мүмкін ө, бұл пілді былай да шығару амалдарын қарастыру керек пе еді білмеймін енді мүмкін мен енді ә, бір ә, аспандағы ай емес мен бұны ә, арнайы бағдарламамен тексерген жоқпын өзім Ө, не көріп соны сіздерге баяндаймын ж және ә, тура и бір байқасаңыздар әрине былай жүрге болмайды былай жүрге болмайды өйткені бұл сарбаз байлаулы мына жерде байланып тұр және уәзір ф жеті новелтис мынандай белгіні көретін болсаңыздар ол новелтис дегенді білдіреді ә, жаңалық дегенді немесе бұрын соңды бұлай ешкім жүрген жоқ дегенді білдіреді тура д бір менің түсінігім бойынша ә, ақтардың ә, ойыны түсінікті белгілі ә, мына ә, сарбаздардың қаншалықты қосырланған сарбаздар мынау мысалы ә, не бытыраңқы сарбаздар мынаулар деген аспалы сарбаздар деп айтуға болады мынау енді мүлдем оқшауланған сарбаз деп айтуға болады және ә, байқасаңыздар бүкіл ойыншылар бүкіл ойыншылар жетінші және сегізінші қатарда орналасқан ж сегіз ат и екі ол байқап тұр бұл аттың баратын жері жоқ баратын жері жоқ және басатын тауы жоқ ә, сол себепті әрине ә, бір ә, дұрыс жерге ә, көрдіңіз white is much more active the black rooks are badly placed дейді ә, бұл нені білдіреді ақтардың жағдайы ә, ақтар деген өте белсенді дейді және ә, қаралардың мына ә, туралары қаралардың натуралары, мүлдем ешқандай жұмыс жасап жатқан жоқ туралы айтады ә, піл и алты және ат ә, ж үш иә бұ бұл жерде байқасаңыздар болашақта мына h алтыдағы сарбаздың қал жағдайын білгісі еле, және мүмкін болашақта мысалы мына сарбазды, мысалы қиналып қалуы мүмкін мына сарбаз h сегіз мына байлаудан кетудің амалын қарастырып жатыр мына жа, не және ат h 4 Көріңіздер, өте керемет жүрістердің бірі мысалы мына жақта c ц деген ә, жүрістің арқасында мысалы has bad the winning chance я, yeah, ә, осында осында үлкен мүмкіндік болды дейді бірақ бұл жерде не есептеу керек мына жүрісті есептеу керек мына жүрістен кейін қандай ә, амалдар болады деген сияқты білмеймін сол себепті ештеңе айта алмаймын ат h 4 F8, және пілді ек. әрине бұл біліп тұр егер де қазір былай болатын болса былай болатын болса онда қос соққының арқасында ол деген не мына ә, аттан не мына пілден ә, айырып қолатын көрініп тұр Пілді екі и 4 және ат ж алты шах осымен ойын аяқталды плюс плюс және минус дегенді білдіреді бұл қандай белгі осымен позиция түсінікті және мысалы магнус карлсон сияқты ойыншыларға ә, әрине өте қарапайым позиц былай және ат h бес Dynamic duel of knights дейді көрдіңіздер ма өздерінің екі қосаттың аттың ә, қаншалықты белсенді екен, және толығымен қарсыластың аумағына кіргенін Ә, көрсетіп тұр және ә, неге былай жүрген жоқ а былай жүргенде әрине мүмкін уәзір ф деген іс болады ма өйткені ат и жеті шах басқа да амалдар ма менді ә, көрдіңіздер ма мына мына жерде көрсетіп тұр ф сонда онда былай жеп шах мынаны жейді кейін басқа да мүмкін мына ж жетідегі пілді жеп қойғаннан кейін піл с үш мына негізгі орталықтар сарбазды жеп кете деген сияқты ә, тағы бір көрдіңіздер ма қандай ә, сауатты ойын осы сауатты ойынның арқасында ә, ақтар деген үлкен басымдыққа ие болды h сегіз жедік жедік және G. төрт әрине мына ә, аттан айырылып қалғысы келіп тұрған жоқ black must prevent ә, қаралар пілдің с үшке орналасуына бір кейдерге жасау керек егер самайтын болса, онда отылып қалуы мүмкін. Жедік H6 шах, ат G3. Көрініздер, аттың ә, баратын жері біріншіден H5-тен G3-ке, соң И4-ке, соң F6-ға, содан кейін D5-ке барат деген нәрсе. Көрініздер, осының бәрін ойды есептеу амалының арқасында Магнус Карлсен жақсы пайдаланады. Жедік, вазир i 4 шах, вазир H4 ат негізгі орталыққа барды f бес тура d3 бұл жерде біз атақты филидор ережесін есімізге түсіреміз үшінші және алтыншы қатардың қаншалықты маңызды екенін және сіздер өте жақсы білесіздер ашық жолдар тек қана тік жол ғана болмайды тік жол ғана болмайды былай деп көрсетуге болады ол және тағы да көлденең жолдар болады былай шах жедік шах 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 осымен ойын аяқталды неге ойын аяқталды деген сұрақ туындайтын болса онда мысалы егерде былай жүретін болсаңыздар былай жүретін болсаңыздар онда атты f 4 барады да сізге шах дейді содан кейін келесі жүрісте уәзіріңізді жеп қояды ал егерде мына жерге баратын болсаңыздар онда тегінен тегін ат ф алты болады міне осындай өте жақсы a cool game by carlson дейді иә black is weak on the dark squares дейді бұл деген қаралардың қара торлары қаралардың қара торлары немесе қаралау торлары мысалы олардың әлсіз екенін көреі Dark деген қара ә, және Squares деген ол ә, тор немесе шаршы деп айтуға болады осындай керемет партия A cool Game by Carlson дейді тағы не қызық бар бұл жерде көрейік ә, discovered Attack деген сөз ол Ғым, ашық шабуыл дегенді білдіреді енді мен қатты бір ағылшын тілін білемін деп айта алмаймын бірақ ә, енді кейбір нәрселерді мен түсінемін White leaves nothing to chance now иә yeah. басқа да ә, жоғалтып алды ма деп тұрма түсінбей тұрмын осындай жағдай жақсылықта кездесейік сау сәлемет болыңыздар